саламатсыздар ма құрметті әріптестер, бүгінгі семинарымыздың тақырыбы ана тілі және оқу сауаттылығы пәнінің оқытудағы методтары деп аталады. Жоспар: біріншісі, ұлттық дәстүр негізінде жаратылған оқулықтар ана тілі және оқу сауаттылығы. Екіншісі, ана тілі және оқу сауаттылығы пәнінің мақсаты мен міндеттері. Үшіншісі, ана тілі және оқу сауаттылығы пәнінің оқытудағы методтары. Ал төртіншісі, бірінші сынып ана тілі және оқу сауаттылығы пәні үй жануарлары тақырыбында қолдану үшін әдіс тәсілдер деп аталады. Демек, біз қазір сіздермен ұлттық дәстүр негізінде жаратылған оқулықтармен танысамыз. Яғни бірінші, екінші, үшінші сыныптар үшін жаңа дәстүр негізінде жаратылған ана тілі және оқу сауаттылығы оқулықтары сонымен бірге жұмыс дәптерлерде ұсынылып тұр. Ана тілі оқу сауаттылығы пәнінің ұлттық дәстүрі. Амалдағы дәстүрлерде грамматикалық жүйеге негізделген, яғни сөйлеу, жаттап алу, оқу және жазудан құралған. Жаңа дәстүрде де тілдік дағдыларын, айтылым, тыңдалым, оқылым, жазылым ерекше мән берілген. Шығармашылықпен жұмыс істеуге, сын тұрғысынан ойлау қабілеттерін дамытудан құралған. Ұлттық дәстүр негізінде жаратылған оқулықтардағы негізгі принциптер. Яғни бірінші, оқушылардың жас ерекшеліктеріне есепке ала отырып, тақырыптар таңдалған. Екінші, әр тараудағы тақырыптар өзара бір-бірімен байланысты. Үшінші, спиралды қайталау принципіне негізделген, яғни тараулар қайталанады, дегенмен тақырыптар бір-біріне қайталанбай, яғни терең өтіледі. Кейінгісі, грамматикалық ережелер енгізілген оқулықта. Бесіншісі, әрбір сыныпта тараулар мен тақырыптар қайталанады, оқулықта берілген мәліметтер тереңірек үйренеді. Алтыншысы, оқулық пен пән аралық интеграцияны өз ішіне алады. Жоспарымыздың екінші бөлімі ана тілі және оқу сауаттылығы пәнінің мақсаты. Әлеуметтік ортада ана тілінде қарым қатынас жасау мүмкіндіктерін қамтамасыз ететін коммуникативтік дағдылардың негізін қалыптастыру және тілдік нормаларды қолдануға, сауатты жазуға үйрету. Кейінгісіне өткізіңіз. Ана тілі және оқу сауаттылығы пәнінің міндеттері. Бірінші, тілдік дағдыларын, айтылым, тыңдалым, оқылым, жазылымды дамыту. Екінші, қазақ тіліндегі сөздік қорын үздіксіз дамыту әдістерін меңгерту. Үшінші, тұрмыста, қоғамдық орында, мәдени орталарда ана тілінде қарым қатынас жасау қабілеттерін мен дағдыларын дамыту. Төртіншісі, сабақ үдерісінде меңгерген білім, ептілік және дағдыларын күнделікті өмірде өз бетінше қолдануға дағдыландыру. Бесіншісі, шығармашылықпен жұмыс істеуге сан тұрғысынан ойлау қабілеттерін дамыту. Кеңесіне өтінеміз. Ана тілі және оқу сауаттылығы пәнінің оқытудағы методтарына тоқталып өтеміз. Тармақтау әдісі. Белгілі бір пікірдің тармақталуы. Бұл педагогикалық стратегия болып, әдіс таңдаушыларды бір тақырыпты терең меңгеруге көмек береді. Тыңдаушылардың тақырыпқа тиісті немесе нақты пікірді еркін және ашық тәрізде үзбе із үздіксіз халде тармақтауға үйретеді. Бұл әдіс белгілі бір тақырыпты терең үйренуден алдын оқушылардың ойлау қабілетін дамытуға және артыруға өз септігін тигізуі мүмкін. Сондай ақ өтілетін тақырыпты бекітуге, толық меңгеруге, тыңдаушылардың тақырып бойынша көзқарастарын сызба қалпында бейнелеуге үйретеді. Яғни тармақтау әдісі, мысалы үй жануарлары деген тақырыпты алайық. Демек, үй жануарларына нелер жатады? Түйе, қой, ешкі, жылқы, ит. Мысал келтірсек, қой немен қоректенеді? Шөп және сумен. Оның баласы қозы. Ал оны қалай шақырамыз деп те тармақтауға болады. Әрбір жануарға мінездеме беріп кетуге де болады. Кеңесіне. Бен диаграммасы әдісі. Бұл әдіс тыңдаушылар тақырыпқа бойынша материалдарды салыстыру,
кейбір бөлімдер негізінде тақырыптың жалпы мазмұнын игеру дағдыларын қалыптастыруға көмектеседі. Әдіс кіші топтарда нақты схема бойынша жүзеге асырылады. Әдіс төмендегі көріністе болып, тапсырмалар осы схемаларды толтыру негізінде орындалады. Яғни бағана айтып өткен үй жануарлары тақырыбы еді. Демек, әрбір жануардың өзіне ортақ, бір-біріне ұқсас ортақ шешімі және ерекшеліктеріні бөліп алуға болады. Мұнда оқушылардың ойлау қабілеттері сын тұрғысынан өсіп барады. Мысалға, шыдамды, жай жүреді, екі өркешті десеңіз, балалар лезде табады, жауабын түйдеп айтады. Ал шапшаң, жүйрік десек, мұнда оқушылар десе, аттың ерекшеліктері айтылып өтілгенін біледі. Ұқсастықтарын да оқушылардың өздері тапқан мақсатқа сай келеді. Кейінгісі, бейне фильмдерді көру және талқылау әдісі. Сабақтарда дүлей аппараттардың қауіпін төмендету жөнінде көркем және деректі бейне фильмдерді. Олардың фрагменттерін сондай-ақ бейне роликтер мен бейне сюжеттерді пайдалануға болады. Тиісті мазмұндағы бейне фильмдерді тек қана қосымша материалдар ретінде емес, сабақтың кез келген түріне, оның тақырыбы мен мазмұнына сәйкес пайдалануға болады. Фильмді көрсетер алдында оқушылардың алдына бірнеше, 3, 5 немесе одан да көп шешуші сұрақтар қою керек. Бұл келесі талқылауға салудың негізі болады. Алдын ала таңдалып алған кадрлар мен фильмді тоқтатып, пікірсайыс өзгертуге болады. Соңында оқушылармен бірігіп міндетті түрде жиынтығын шығару және қорытындысын жариялау керек. Бейне фильмдерді көру және талқылау әдісі қазіргі заман талабына сай келеді, себебі технологиялар дамыған сайын балалардың назары көп ауытқиды. Демек, біз заманауи технологиялардан пайдаланып, бейне фильмдерді көрсетсек, оқушылардың көзбен көріп, ойлауында асыруға өз септігін тигіземіз. Яғни, екінші сынып ана тілі және оқу сауаттылығы пәніндегі сапар мен парта. Бұл парта мен сапардың арасындағы өзара байланысты көрсетеді. Айдын апай, төмендегі үш бұрышты басың ба? Сапар мен парта. Бір күні мен сыныпқа кіріп ем, сапарға көзін аларда. Демек, бұл, яғни парта мен сапар арасындағы өзара қарым-қатынас болып, оқушылар өз көздерімен көріп, партаның ренжуі жайлы қосымша мәліметтерге ие болады. Сонымен қатар, кейінгі слайдта, яғни аудио берілген, бұл аудиода оқушылар өздерінің мәнерлеп оқуын есепке алады, яғни бұл тек қана аудио ретінде берілді, яғни әрбір оқушы оқығанда рөлге кіріп, яғни әрбір кейіпкерлердің рөлге байланысты оқуын үйретеді. Кейінгісіне өтсеңіз болады. Мұнда, яғни аудио мәтінді есту барысында оқушылар өзінің мәнерлі оқуға деген дағдыларын қалыптастырады. Кейінгі біз өлеңді мәнерлеп оқып болғанымыздан соң кейіпкер әдісінен пайдалануымыз мүмкін. Мысалы, бұл әдісте оқушыларға үлестірмелі материалдар беріледі, яғни шығарманың атауы, кейіпкері, қасиеттері қалай суреттелген, кейіпкерге берілетін баға, ой тұжырым деген кесте негізінде оқушы өз пікірін білдіреді. Кейінгісі ақыл картасы әдісі. Бір алдыңға шығыңда. Өтіп кетсіз. Тақырып немесе оқу материалын графикалық түрде баяндау әдісі болып, ақпараттарды жүйелі меңгеру мүмкіндігін береді. Көбінесе бұл оқушылардың өз пікіріні жазуға көмектесетін әдістің бір түрі. Кейінгі әдісіміз бір қадам алға. Бұл әдіс өте оқушылар үшін қызық болған әдіс. Оқушылардың назарын өзіне аударады. Мұғалім есіктен кіргенден өткен материалдарға байланысты сұрақтар қояды. Жауап дұрыс болса, бір қадам алға жылжиды. Қате болса, бір қадам артқа шегінеді. Мұғалім соны жеткенше бірнеше сұрақтар қою арқылы оқушылардың дейін сабаққа
шоғырландырып алады. Яғни үй тапсырмаларын тексеруде өтілген тақырыптар тексерілуге өте пайдалы әдіс. Кейінгі әдісіміз вер әдісі. Қағазды вер пішінде бүктеп, бірінші оқушы бір бөлігіне сабаққа қатысты сұрақтар жазып шығады. Екінші оқушы екінші бөлігіне қысқаша жауап жазып тапсырылады. Яғни оқушылар бір-біріне деген қарым-қатынасты нығайтатын әдіс десек те болады. Кейінгі әдісіміз жаңалық ашамыз. Яғни қазір күнде ұлттық дәстүр негізінде жаратылған оқулықтарда бұл тақырыптар өте көп қолданылған. Сол үшін бұл жаңалық ашамыз әдісін көп пайдалансақ та болады. Мысалы, заттардың негізгі қасиеттері мен қосақ қосалқы қасиеттерін ашу. Алдыңға өтіп кеттіңіз апай. Тапсырма беріледі. Айналаға сын көзбен қарау, жаңалық ашуға ұмтылу үшін керек. Оқушыларға қарапайым заттардың өзгеше қасиеттерін ашу тапсырылады. Мысалы, сіріңке жанып, жарық беріп қана қоймайды. Бір жағынан салмағы мен ұзындығын жоғалтады. Су, сұйық, бірақ оны қатырған кезде құрылыс материалы ретінде қолдануға болады. Мысалы, мұзқалы салу сияқты оқушылар өз пікірлерін білдіреді. Бұл тапсырма талантты және дарынды балалардың қабілетін ашуға көмектеседі. Кейінгісі. Жұмбақ зат әдісі. Ойынның мақсаты оқушылардың ойлау және сөйлеу қабілеттерін арттыру. Ойынның шарты оқушылардың алдында ыдысқа салынып бір зат әкелінеді. Сол затты мұғалім жауабын айтпай сөзбен сипаттайды. Оқушылар шешімін табу қажет. Мысалға, бірінші сынып 4-ші сабақ тақырып сәбіз. Сәбіз жайлы жұмбақта жасырып, оның сүйретін қорапшаға салымызға болады. Яғни жаңа тақырыпқа кіріс беретінде, жаңа тақырыпты ашу үшін бұл әдісті қолдануға болады. Жаздай інге тығылып, жатқан қызыл түлкіні құйрығынан суырып, әкелді әжем бір күні десек, балалар бұл жұмбақтың шешуін лезде табады. Кейінгі жер астында жез қазық жеуге болар ас қазық. Демек бір жұмбақты оқушылар таба алмаса, сол сәбізге қосымша жұмбақ немесе оның қосымша сипаттама беруге болады. Кейінгі методымыз қателескен мұғалім. Яғни оқушылардың назарын дейін өзіне арттырудың тағы бір пайдалы және ұтымды әдіс. Мұғалім мәтінді оқу барысында қате жібереді. Оқушылар тыңдап отырып, қателескен тұсты бірден тауып, дұрыстау керек. Мұғалім қате жіберетін болғандықтан оқушылар асқан қызығушылық пен мәтінді қалт жібермей тыңдайды. Мұнан соң қате басылған әңгімені оқушыларға таратылады. Енді жаңсақ басылған мәтін ойын ауысады. Яғни бұл оқушылардың зейінін арттыруға, қате кеткен жерлерін анықтауға көмектеседі. Кейінгі әдісіміз сөз ойыны. Ойынның мақсаты оқушылардың сөздік қорларын арттыру. Ойынның шарты өлеңдегі әріптерден пайдаланып, басқа сөз жасап шығару. Балаға да, ағаға да пайдасы мол аңдағанға. Қызықты бұл ойын түрі, қызықтайық біз де мұны. Бұрын ойнап көріп пе едің, жеке бір сөз әріптен алды артынан тартамыз, жаңа сөзге жартамыз. Балмұздақтан пәлен сөзді, тоқылдақтан түлен сөзді, оспа қылыштан 15 сөзді, 100 таныстан 105 сөзді құрастырып тіл ұштаймыз, сөз ойын қызықтаймыз. Мысалы, балмұздақ сөзінен де мұз, бал деген сөздерді қосымша сөздер жаратуымыз мүмкін. Кейінгісі, яғни ана тілі және оқу сауаттылығында 37-ші сабақ тақырып үй жануарлары. Үй жануарлары тақырыбын оқудан алдын бейнеролик әдісінен пайдаланып, бейнероликті көрсетуімізге болады. Бейнероликті көріп болғаннан соң кітаппен жұмыс істеуден алдын оқушыларға сұрақ жауап ретте де сұрақтар беруге керек. Мысалы, үй жануарларға неге жатады? Оның балаларын қалай атаймыз деген сұрақтар. Содан кейін кітаппен жұмыс, яғни шынжыр әдісі бойынша оқыту. Үй жануарлары адамдар жануарларды мыңдаған жылдар бойы қолға үйретті. Олар еті мен сүті, тамақ, жүні, киім болатын жануарларды таңдады. Осылайша асырауға бейім жануарлардың ұрпақтарын таңдады. Бұлар
қолға үйренген соң үй жануарлары деп атала бастады. Оқулықта берілген сұрақ жауаптарға жауап беру. Кейінгі тапсырмамыз, яғни айтылым тапсырмасы, бұл не деген сұрақ қайсы суретке қоюға болады? Яғни зат есімге тоқталып өтеміз. Балалар ауызекі жауап береді. Мысалы, атаға, әжеге не деген сұрақ берілмейді. Демек, жануарларға не деген сұрақ қойылуын оқушылар өз пікірін білдіріп өтеді. Кейінгі бетін. Демек, осымен қоса қосымша мәлімет, яғни жануарларды қалай шақыруыны көріп тамашалаймыз. Мұның да астында екінші тапсырма. Суретте берілген үй жануарларының аттарын жаз. Оқушылар кезекпен тақтада жазады. Қалған оқушылар жұмыс сәттерінде орындайды. Мысалы, қой, қойдың баласы қозы деп жалғастырып кетеді. Кейінгі слайдқа өтіңіз. Сабақты пысықтау. Жұмбақ зат әдісінен пайдаланып, сабақты пысықтаймыз. Яғни жануарлардың бейнесін ұқсату немесе немен қоректенетінін, одан қандай өнім алатынымызды сұрақ беріп, жануарлардың сүйретін бекітіп тұрған жайда жұмбақта да әсінен пайдаланып, сабақта пысықталуға болады. Үйге тапсырма ретінде не сұрағына жауап беретін сөздерді жаз жоқ. Кейінгісіне өтін. Яғни 90 ауыз сөздің тобықтай түйін айтатын болса, бастауыш сынып мұғалімі бұл ең шебер мұғалім болып есептелінеді. Ол көптеген әдіс тәсілдерді, оқулықта жазылмаған әдіс тәсілдерді де ойлап табатын ұстаздар болып есептелінеді. Мен қазір сіздерге қысқа ғана бастауыш сынып оқушыларын оқытуға қажетті болған әдістерді ұсындым. Назарларыңыз үшін рахмет.